рейсерек икіншісін пышақ білен қодаған шәһәр судында үтіру мәдәсі бойынша жинәт іші қорала. Бармақ ізлері түшілген документ ғамәлге кірді. Түбен қамда биометрик шетіл паспорты беріле бошлады. Гүллер үстіруші юбиляр. 18-18-18-18-18. Холия Ғайнеддинова 90 яшлік юбилейін білге бізді. НТР каналында яңалықлар программасы. Студияда мен Альбина Валиева. Исенсіз. 28 яшлы Түбен Камылға 15 елға қадар ерігінен мәхрум ету құрқынышы яны текшіру версиясы бойынша озған елнің ноябрь ойында 2 ирод спиртлы ішімліклер құланғанар. Берем етіп отырған вақытта олар орасында бәхәс шыққан, шуларының бірісі қолына пыша қолып, екіншісі де қолаған. Нәтижеде зиян көріші алған тән жарақатларынан фожиға орындан құжан берген хәләк болушының ауырлы хатыны қолған. Кішінің барма қызын істе қолдырған документ Түбен Камда яңа буын, яке биометрик шетел паспортлары беріле башлады. Рәсми документның бірінші беті ішінде электрон чип микросхем орнаштырылған. Ол өз ішінде паспорт иесінің фоторесімін, оның туу орыны һәм датасы турындағы мәлімәтлерін сақтайды. Паспортның ғамәлде болу срогы 10 ел, дәулет пошлинасы үлкенлер үшін 3500 сумға қадар артқан. Балаларға яңа өрнектегі биометрик паспорт үшін 1500 сум төлерге тура келешек. Дәуам итәбез, хәзер тұра коммуналь хужалығы өлкәсіндегі проблемаларны телефон яки интернет аша хәл итергә була. Шәһәрдә открытый Нижнекамск, ягъни ашық Түбән Кам дип исемләнгән проект эшләп килә. Әлеге система узган елның 29 декабрендә старт алды. Ай ярым вакыт ішінде 3000-нән артык гариза хәл ителде. Яңа проект турында тулырақ алдагы материалда. Алло, исәнмесез? 072 хезмәте звонит итәсезгә. Заявка бергән егез подъезд буенча, вот буенча. Альбина Набиулина 072 телефонына келіп ирешкен шалтыратуларны қабыл итеп, оларны хәл итү үшін тиешле хезмәтләргә тапшыра. Авария диспетчер хезмәтне көн сайын орташа 250-ге якын мөрәҗәгать килеп ирешә. Төрле зарланулар, претензияләр, теләк тәкъдимнәр торак коммуналь хуҗалык өлкәсенә бәйле. Безгә күбрәк звонит итәләр, подъездда ут юк буенча һәм күбрәк подъездларда җыештыру буенча звонит итәләр. Горизаларны 072 телефонына шолтыратып берерге, яке идарәші компанияға интернет оша юнелтерге була. Мұның үшін OpenENK.ru сайтында шәхси кабинет болдырырға керек. Харбер житель дебетим енді өзі может зарегистрироваться бұл программада енді. Интернет оша заявки береге мүмкін управляющий компанияға. Инде аның управляющий компанияға заявка бергәшен, ул заявка инде үтәле, ул үтәлгән өлешен үзе карап, үзе контроль итергә мөмкин. Яңа проектның уңай яклары шактый. Беренчедән, Түбән Камылар аның ярдәме белән тарифлар турында рәсми мәгълүмәт белән танышалар. Икенчедән, вакытында исәпләү приборлары күрсәткечләрен тапшыра ала. Һәм өченчедән, интернет аша торак коммуналь хезмәтләр өчен түләп була. Тәмле ошлар пішіре матур гүлер үстіре сөз Түбән Камда ғымыр үтіші Ғалия Ғайнеддинова турында бара. Бүгін ол 90 яшлік юбилейін білгіле боза. Олы яшіне қорамастан ол әлі де харекетті. Намаз оқи гүлер үстіре. Юбилярны біздің тішірі түркімінде қытлап қайтты. 18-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 18
туған күнінде де ол ярынларын иқтибарсыз қолдырмай, сулар себе кипкен ефрақларын жиям. Фихысын да яратам, розы гүлі бар еді, аны да бит яратам, сандуғачы гүлінде яратам, қарабыдай гүлінде яратам, бүтінісін яратам, гүллеріні бихисап яратам. Ғалия Ғайнединова Алексейск районында туа. Соғыш елларында колхозда ішлей, қызмет ветераны есімін алайық бола. Ері соғыш ветераны білен 8 бола өстірі. Бүгін аларының үшісігіне есен. Бір вақытнан ауырадым да. Рәфқатым шында отырған, Гүлнарам келем шында отырған. Пыш, пыш елейлер. Көзім насты, не келей сызмет, емәлі бет өлмейм, деймен. Әне үлерсің деп өтіп құрқабыз дейлер. Үлсен бит ұлым мәте, менген әттігіл бүтіні сөйлее балам. Алай түгіл, еламағыз. Балаларығыз не, есен соғасырағыз мәте мұна қолған балаларына.
Озақ ешеуінің сірін ғалия әбей Құдайға шануда көрі. Шуңа да аңа рахметін әйтіп, көнді дұға қыла. Рушнеси Батова, Ринат Харасов, НТР еңолықлары. Татарстанда һәм чит илләрдә гомер итүче милләттәшләр тормышындагы мөһим вакыйгалар турында безнең махсус сәхифәбездә. Ханты-Мансийск автономия округының пионерской поселығында 5-ші тапқыр «Радуга дружбы» есімлі фестиваль ұза. Шараға 130 кіші жиыла. Ораларында «Дуслық» хам «Сердешлер» есімлі «Тотар Бошқырт» клублары да була. Қунақлар үшін милли ошлар көргәзмәсі де ұйыштыралар. Кукмара түбегінің «Тош Йозма истәліклері» деген китап дүния көрі. Аның авторлары Ирек Хадиев белән Раиф Мәрданов. Китапта Кукмара районының тотар ауыллары зиратларындағы ғарәп язылы қабір тошлары тосверлана. Аларның текстлары һәм фотосүрәтләре бирелі. Кукмараның Алим Боз сарайында мүсілман ешләре орасында хоккей турнері уза. Анда 6 команда қотнашам уйына тіләші һәм түбән кама мұқтасибетлері командалары башлап жібере. Хоккей турнері нәтижелері бойынша Сорман мұқтасибеті командасы жиңуші деп табыла. Уйында Татарстан мүфтие Камиль Хазрат Сәмиғуллинда қотнашам. Сібірде ешеуші тотар егітлері хам қызлары орасында Сібір елдызы хам тотар егіті 2015 бейгісі ұзашақ. Аны мақсаты талантлы өз ғырыф ғадетлерін мәдениеттен білуші ешлеріні барлау. 2007 елдан берлі ұзған шорада 600-ге яқын егіт хам қыз қотнашырға үлгірген. Бүгінгі әмінер шулар үш күннәрінде яңалықлар топшыруң қорырға ұнытмағыз. Біздің білен болғаныңыз үшін бек зүр рәхмәсізге. Кешлеріңіз көңілі һәм файдалы ұсын. Сау болғыз. Татарстан синоптиклар фаразлауынша иртеге 11 февраль күні түбән қамда бұлтлы хава тұрш сақлана, қар яу күтілі. Күндіз температура 7-9 түнлі 11 градусқа қадар салқын болашақ. Атмосфера босымы түрікіміш бағанасының 750 мм тәшкелейді. Хаваның шаштырма шадымлығы 76%. Жел күн-як күн батыштан секундына 4-5 метр тезлікті.